Тымау және жедел респираторлық вирусты аурулардың алдын алу тақырыбында Қуаныш санаториялық балабақшасында семинар-тренинг болды. Семинар-тренинг кішкентай бүлдіршіндерге арналғанымен тақырыбы өзекті. Тымау мен түрлі жұқпалы аурулардың алдын алу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Балабақшада күнделікті сауықтырылып, шынықтырылды. Жаз айларында ауа су күн ванналарымен емделіп сауықтырылады, шынықтырылады. Және де балабақшада балалар 6 мезгіл құнарлы тамақпен тамақтанады. Және де тамақтарының құрамына, 3-ші тағамның құрамына С витамин дәрумені күнделікті қосылып отырады. Ата-аналардың барлығы балаларына айма-ай өздерінің өз уақытымен екпелерін алып тұрады. Енді міне қазір тұмаудың уақыты болып атқаннан кейін барлық ата-аналар балаларына тұмауға қарсы екпе алып жатыр. Маған балабақша ұнайды. Балабақшада күнде 6 мезгіл тамақ ішеміз. Біз сүт, қатық, алма, банан, ірімшік күнде жейміз. Біз күнде денемізді шынықтырып, жаттығулар жасаймыз. Шара барысында балалар өз өнерлерін ортаға салып, жұқпалы дерттердің алдын алу тәсілдерін түрлі қойылымдар арқылы көрсете білді. Сондай-ақ жаттығулар жасап, түрлі сыйлықтар алды. Семинар-тренингтің мақсаты осы жедел респираторлы вирусты инфекция мен тұмаудың алдын алу айлығының аясында өтуде. Бұл айлық ескерту қорғау егу ұранымен өтті. Науқанның деңгейінде 1 қазаннан бастап қарашаның 15-сіне дейін созылып жатады. Тұмауға қарсы вакцинация қабылданып жатыр. Бұл екпелерді тегін мақсатты нысаналы топ есебінде тегін қабылдайды. Мамандардың айтуынша, тұмауға төтеп беру үшін әрбір бала құнары бар тағамдар жеп, дәрумендер ішіп тұруы қажет. Сонымен қатар тиісті сала мамандары ауруға қарсы екпені уақытылы алуға кеңес береді. Гүлфайрус Тұрмағанбетқызы, Алпамыс Әшірбеков, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.